Қазыналық орган қызметкерлерінің хабарлауынша 2019 жылдың бірінші қаңтарынан бастап шағын бизнес субъектілері онлайн тіркеу бар кассалық аппаратқа көшетін болады. Салықтық режимнің бұл түріне кімдер ауыстырылмақ? Осы және өзге де сұрақтар бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің маманы мәлімдейді. Департамент государственных доходов по Павлодарской области. Жеке кәсіптің 27 түрі бойынша онлайн кассалық аппарат қолданылатын болады. Бұл қондырғы кіріске қатысты барлық мәліметтерді тіркейді. Енді киім сататындар, техникалық қызмет көрсету станциялары, автобөлшектерді саудалаушылар, дәрі-дәрмек сатушылар, ломбард иелері осы касса арқылы жұмыс жасауы керек. Егер бұл шарт алғашқы ескертуден кейін орындалмаса, жеке кәсіп иесіне 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Реализация автозапчастей, потом реализация фармпродукции, а также ломбарды.